Сәлем құрметті көрермен, сіздермен мен Абзал Дәулетов. Бүгінгі біздің кезекті шоуда Hyundai Tucson автокөлігі 2021 жылғы хай-тек жиынтығында. Бұл автокөлікті бізге Orbis Автопробег компаниясы ұсынып тұр шолуға. Сол себепті егерде сіз жүрілген автокөлік іздеп жүрсеңіздер, төменде көрсетілген сілтеме арқылы өтіп, сол компаниядағы автокөліктерді көре аласыздар. Жалпы біздің шоудағы автокөлігіміз хай-тек жиынтығында, сол себепті бірге тамашалайық. Бұл автокөлік қандай өзгерістерге ұшырады, соны бірге білетін боламыз. Бізбен бірге болып, каналға тіркеліп, подписация батырмасын басып отырыңыздар. Ал біз бастаймыз. Tucson'ның 4-ші буыны толықтай өзгеріске ұшырады. Өздеріңіз байқап тұрғандай толықтай шанағы өзгертілді. Біздің алдыңғы 3-ші буындағы Tucson'ның дизайны басқаша еді, ал 4-ші буындағы Tucson өте ерекше болды деп айтсақ та болады. 3-ші буыннан қарағанда жалпы ұзындығы 150 мм-ге өсті, яғни артта отыратын адамдардың ыңғайлығы үшін орын көбейді. Алдыңғы дизайнына келетін болсақ, достар, алыс және жақын жарықшамдар төмен жақта орналасқан. Мына жерінде орналасқаны күндізгі жүру жарықшамдары 4 сатылы болып келеді, өздеріңіз көріп тұрғандай. Және де алдыңғы решеткасы хромированный болып келеді. Бұл жерде бізде сұр түсте. Алдыңғы парктрониктарын көріп тұрмыз, және де төменгі жағында, достар, бір ерекшелігі, мына бір губасының түсі басқа түске боялған, яғни ашық сұр түсте көрсетілген. Сіздерге қалай дизайны? Өздеріңіз комментарийге жазып отырыңыздар. Достар, жалпы Tucson'ның сыртқы дизайны толықтай өзгеріске ұшырады. Өздеріңіз көріп тұрғандай, көптеген сызықты линиялы жерлер орнатылған. Бір қарағанда Lada Vesta'ның дизайнына келеді, бірақ бұл жерде кішкене ерекшеленіп жасалған. Яғни со вкусом жасалды деп айтуға да болады. Жалпы егерде сіз бұл автокөлікті ертең бояйтын болсаңыз, немесе кішкене жол апатына түсіп қалатын болсаңыз, сіздің бұл автокөлікті бояйтын мастерларыңызға мына бір жерлерді келтіру қиындық тудырады. Сол себепті, яғни бұл есіктер толықтай ауыстыру керек болады. Артқы дизайнына келетін болсақ, ерекшеленді, өзгерді. Толықтай артыңғы стоп шамдарын көріп тұрмыз. Ұзын линиялы болып көрсетілген, және де екі сызықпен төмен жағына қарай тағы да жанатын стоп линияларын байқап тұрмыз. Бұл дегеніміз қазіргі таңдағы Hyundai корпорациясының жаңа дизайнға, жаңа модельдерге көшуін байқап тұрмыз. Өздеріңіз білетіндей Hyundai Elantra автокөліктерінде де тура осындай ұзын линиялы стоп жарықшамдары орнатылған. Құрметті достар, бізде Tucson'ның хай-тек жиынтығы болғандықтан бұл жерде 19-ші размерлі диск дөңгелектер орнатылғанын көріп тұрмыз. Ал егерде сізде Travel жиынтығын алатын болсаңыз, ол жерде R18 размерлі дөңгелек орнатылатын болады. Ал егерде Comfort жиынтығын қарастырсаңыз, ол жерде 17-ші размерлі дөңгелек орнатылатын болады. Жалпы 19-ші размері тек қана хай-тек және люкс толық жиынтықтарында ғана болады. Бұл размер осыған дейін алдыңғы 3-ші буындағы Tucson'да болмаған. Тек қана 4-ші буынды Tucson'ға R19-ші размерлі дисктар орнатылып жатыр. Достар, Tucson'ның артқы жүк салғыш аймағына келетін болсақ, бұрынғы 3-ші буында мына жерден ашылатын болса, енді батырмасы төменге қарай орнатылды. Бір батырманы басасыз, бұл жерде хай-тек жиынтығы болғандықтан өзі көтеріледі, өзі ашылады. Жалпы сыйымдылығына келетін болсақ, 539 литр, ал егерде артқы орындықтарын жатқызатын болсақ, 1903 литрға дейін ұлғаяды. Тағыдан не көріп тұрмыз? 12 вольтқа арналған разъем, және де сіздің артта тұрған заттарыңызды ішкі салонда отырған адамдарға көрінбес үшін мынандай бір перде орнатылған. Ал енді артқы багажды мына бір батырма арқылы басып жаба аламыз. Хай-тек жиынтығы болғандықтан толықтай өзі жабылады. Достар, жаңа Tucson'ның қозғалтқышына келетін болсақ, бұл жерде бізде хай-тек жиынтығы болғандықтан 2/5 қозғалтқыш орнатылған. Өздеріңіз көріп тұрғандай газдық тіреуіштер өкінішке орай бұл сегменттегі автокөлікке әлі орнатылмаған. Оны сіз қосалқы бөлшек ретінде бөлек ақшаға орнатып алсаңыз болады. Бұл жерде Smart Stream G2/5 қозғалтқышы бізде орнатылған. Жалпы қуаты 190 аттың күші бар, 252 айналу моментінде.
және де 8 сатылы автомат қорапшамен бірге жұмыс жасайтын болады. Жалпы отын тұтынуына келетін болса, қала ішінде заводтың көрсетілуі бойынша 9,3 литр жүзге, қала сыртында 6,3 литрға дейін деп көрсетілген. Бұл неліктен екен? Өйткені себебі бұл жерде 8 сатылы қорапша орнатылғандықтан. Және де бұл жерде жиынтығына байланысты 2 литрлік және де 2,5 литрлік болып бөлінеді. 2,5 литрлі 190 аттың күшімен тек қана хай-тек жиынтығында және де люкс толық жиынтығында ғана орнатылған. Достар, Тусанның интерьеріне де келіп жеттік. Бұл жерде бізде 10-25 дюймдік мультимедиалық система орнатылған. Климат контрольдің барлық батырмалары сенсорлы болып келеді. Және де мына жерде бізде USB разъем көріп тұрмыз, және де 12 вольтқа бір разъем, және де ұялы телефонда сымсыз қуаттау зонасы, және де тағы да бір USB разъем көріп тұрмыз. Оң жақтағы жолаушыға арналған. Жалпы тағы да не байқап тұрмыз? Алдыңғы орындықтарда жылыту немесе желдету батырмалары, рульді жылыту батырмасы, таудан түскен кездегі көмекші құрал ретіндегі батырмасы, және де алдыңғы парктрониктарды өшіріп қосу, және де артқы камераны қосу батырмасын байқап тұрмыз. Жалпы Тусанның жүру режимдары 4-ке бөлінеді. Ол бізде эко, нормал, спорт және де смарт режимдары болып бөлінеді. Бұл режимдарға ауыстырған сайын автокөлік өзінің ішкі жүру манерасын өзгертіп отыратын болады. Тағы да бір ерекшелігі Smart by Wire деп айтылатын біздегі хай-тек немесе люкс жиынтықтарында қорапшаны ауыстыру осындай батырмалы болып келеді. Тежеуіш батырмасын көрдім, және де автохолд батырмасын байқап тұрмыз. Және де 2 стакан қойғыш. Жалпы тағы да айта кететін тағы да бір ерекшелігі 2,5 қозғалтқыштармен осы люкс немесе хай-тек жиынтықтарында періліс қорабын ауыстыру жапырақшалары орнатылған, плюс және минус болып, бұл өте ыңғайлы. Рулына келетін болсақ, осы дизайн Сонатада да және де Элантрада да тура осындай рульдік дизайндары қазіргі таңдағы жаңа не бойынша, концепция бойынша. Мультируль байқап тұрмыз. Бұл жерде мультимедиалық системамен басқару батыр тетіктерін байқап тұрмыз, және де ақылды круиз контроль орнатылған. Достар, интерьері бойынша тағы да айтылмай кеткен кішкене жақтары бар екен. Мына жерде біз шынтақ тіреуішін көріп тұрмыз, жасанды былғарымен жасалған. Ішінде көптеген орын бар, өздеріңіз заттарыңызды салып қоя аласыз. Тағы да пуш-старт батырмасын байқап тұрмыз, хай-тек және де люкс жиынтықтарында ғана болады. Және де алдыңғы жүргізуші орындығының 2 жады бар, яғни осы 2 жадына қойып қойсаңыз болады. Автокөлік толық электропакетті және де Крел премиумдық аудио жүйесімен жабдықталған. Достар, жалпы Тусанның барлық ыңғайлықтың барлығы артта отыратын жолаушыларға жасалған сияқты. Шынтақ тіреуіш байқап тұрмыз, 2 стакан қойғышымен, және де бұл жерде тағы да бір ерекшелігі, ұзақ жолға шығатын болсаңыз, артқы орындықтарды жатқызып алсаңыз болады. Тағы да 2 USB порт байқап тұрмыз, және де 2 дефлектор жылытқыштарымен, немесе кондер қосқан кезде артқы отырған жолаушылардың ыңғайлығы үшін жасалған. Тағы да бір ерекшелігі, ол бізде жылытқыш 2 сатылы орынды жылытқыштары бар. Жалпы осы іші өте кеңейген, өйткені 3-ші буыннан қарағанда 4-ші буындық Тусан 150 мм-ге ұзарды. Жалпы достар, Hyundai Tucsonның қазіргі таңдағы біздің нарықтағы бағасы 11,990 мың теңгеден басталады. Ал тура осындай жиынтықтағы хай-тек жиынтығы 16,90 мың теңгеге аласыз, және де үстінен қосалқы бөлшектер қосып беруде мүмкін. Бірақ қазір не байқап тұрмыз? Автосалондарда бұл автокөлік дефицит. Бұл автокөлікті сіз алу үшін 6 немесе 7 ай күту керек боласыз. Жалпы дизайнына келетін болсақ, өте ерекше, экстерьері толықтай өзгеріске ұшыраған. Алдыңғы 3-ші буыннан қарағанда 4-ші буын дизайны өте ерекше деп айтуға да болады. Интерьеріне келетін болсақ та көптеген жаңа фишкалар орнатылған. Hyundai корпорациясы қазіргі таңда технологиялық даму жолында қарқынды дамып келе жатыр, басқа бір брендтерден қарағанда. Жалпы конкуренттеріне келетін болсақ, осы 16 миллион төңірегінде сіз қазір қандай автокөлік ала аласыз? Chevrolet Equinox аласыз, 2 литрлік турбо қозғалтқышымен, бірақ ода бұндай фишкалар жоқ. Немесе жаңа Kia Sportage-ті күтуге болады, бірақ осы жақында Kia Sportage-ның жаңа түрі шығады, бірақ оның бағасын қазіргі таңда біз білмейміз. Сіздерге қалай шолу ұнаса, комментарий жазып отырыңыздар. Біздің каналға тіркеліп, подписация кнопкасын басуды ұмытпаңыздар. Бізді қолдаған сайын сіздерге көптеген контент шығаратын боламыз. Ал егер де жеке сұрақтарыңыз болса, сол сұрақтарға тез жауап алғыларыңыз келсе, мынау менің инстаграмым, соған жазылып отырыңыздар. Сіздермен бірге болған мен Абзал Дәулетов. Бізбен бірге болғандарыңызға мың рахмет. Келесі кездескенше, және де келесі қай автокөлікке шолу жасайық, соны комментарийге жазып кетіңіздер. Kırgın yönetmen,
Hype